абай облысы және павлодар өңірінің жалаулы ауылындағы төтенше жағдай режимі күшін жойды қазір қалған 9 аймақта қызыл сумен күрес жалғасып жатыр тәулік бойы құтқару жұмыстарына 16 алты мыңнан астам маман тартылды бір мыңнан аса техника 300-ден аса су сору құрылғысы және сексен жүзу құралы 15 авиатехника жұмылдырылды су тасқыны басталғалы шамамен жетпіс алты мыңға жуық адам құтқарылды оның 18 сегіз мыңнан астамы бала ал уақытша орналасу пункттерінде жеті мыңнан аса адам бар олардың үш мыңға жуығы бала 9 мыңнан астан төрт түрліппен үй жануарлары қауіпсіз жерге жеткізілді.